Мексикада 43 студенттің іс-түссіз жоғалып кетуіне қатысты 4 күдікті қамауға алынды. Бұл туралы осы елдің бас прокуроры мәлімдеді. Күдіктілер Герреро штатындағы бірдей сазбаздар деп аталатын қылмыстың топтың мүшелері. Олардың екеуі 27-42-ке қараған түні бір топ адамды қабылдап алғандарын әлден мойындады. Мексика полициясы осыған дейін жоғалған студенттер ісіне байланысты жалпы 56 адамды темір торға тоғытты. Олардың арасында полиция қызметкерлері де бар. Бұдан басқа соңғы қамауға алынғандар жаппай адам жерленген тағы бір қорымды көрсеткен. Естеріңізге сала кетей, 42 айының соңында Игуала қаласының мэрі Хосе Луис Абарке арнайы берген бұйрық бойынша полиция мен қылмыстық топ мүшелері үкіметтің білім реформасына қарсы наразылық шарасына шыққан ереуілші жастарға шабуыл жасай. Оқиға орнында 6 адам қаза тауып, 43 студент содан бері ізім қайым жоғалған. Қазір Игуала қаласының мэрі отбасымен және қалалық полиция басшысымен бірге қашып жүр. Прокуратура сарапшылармен Аргентинадан келген мамандардан арнайы тергеу тобы құрылды. Олар қазір қамауға алынған күдіктілердің жауаптарын дұрыстығын тексеру үшін басқа айғақ дәлелдерді қарастырып жатыр.